Корея және Орта Азиядағы фольклор салыстырмалы талдау Қызылордада өткен халықаралық конференцияға осы тақырып арқау болды. Жиынға Корей, Қырғыз, Өзбек, Тәжік ғалымдары мен лингвист мамандар қатысты. Ұлттық салт-дәстүрді дәріптеп, рухани байланысты беки түсуді көздеген тараптар білім саласындағы ілкімді бастамаларға да ерекше тоқталды. Конференция барысында әріптестікті нығайту мақсатында Қорқыт-ата Қызылорда мемлекеттік университеті мен Корей Республикасы Чолла-Намдо провинциясы білім басқармасы мен өзара ықпалдастық жөніндегі меморандумға қол қойылды.